Астанада әлеуметтанушылар конгрессы басталды. Осымен 6-шы рет ұйымдастырылып отырған жиын 2 күнге созылады. Бүгінгі басқосу дөңгелек үстел форматында өтті. Конгресске қатысушылар азаматтық қоғамды дамыту, рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру сияқты өзекті мәселелерді талқылады. Жиынға Жапония, Түркия, Ресей, Біріккен Араб Әмірліктері және Германия сияқты елдерден келген меймандар Қазақстанда қолға алынған әлеуметтік бастамаларды жоғары бағалады. Отырыс барысында бірқатар азаматқа әлеуметтану ғылымының академигі атақтары табысталды. Оның ішінде шетелдік ғалымдар да бар.